Өңірде 50 елді мекен жойылудың азақ алдында тұр. Биыл 3 ауыл таратылады. Ауылдарда сақтап қалу үшін облысқа қаржы бөлудің қалыптасқан стандартын өзгертіп, құрылыс нормативін қайта қарау керек. Рет-ретімен Ардақ Мұратқызы. Құрсай ауылында 22 үй бар. Бастауыш сыныптарда тек 3 бала қалған. Білім министрлігінің нормативі бойынша бала саны 5-ке толмаса мектеп жабылады. Мен өзім қызым бұл даярлық сыныпқа келіне отыр. Бірақ енді ол басқа жаққа бар оқуға да қолайсыз болып тұр. Себебі интернатқа жатқызуға ол әлі кішкентай. Баспана тағы да жоқ. Сондықтан мына мектепті жабылмауына жабылмасын деп тілейміз. Елді мекен аудан орталығы Жәнібектен 80 шақырым жерде орналасқан. Интернет байланысы нашар, су кермек, жол жеткізбейді. Сонда да тұрғындар аядай ауылдан көшкісі жоқ. Бұрыннан отырып қалған адамдар осында енді жаңағы отыра тұрғысы келеді. Азын шоғын малмен айналысады бәрде. Бұл мал тамағы да жоқ. Жерді киік қаптап кетті, киік басып жатыр, шөпті жеп қойды. Жол мәселесі қысқа қарай, жауын шашындарда қатынасу қиын. Осындай ауылдарды сақтап қалу үшін ең алдымен әр министрлік бекіткен норматив ережелерін өзгерту керек дейді халық қалаулылары. Екіншіден үкіметтен қаражат әр облысқа жан басына шаққанда емес, ауыл санына қарай бөлінген жөн. Ауылдық жерлерде мәдениет үйінен бастап, жаңа айтқан барлық тиісті инфраструктура салыну керек. Жол салыну керек, тиісті жаңағыдай халықтың денсаулығына байланысты, біліміне, мәдениетіне байланысты барлық ғимараттар салыну керек. Ал оларды ұстап тұру үшін жаңа айтқандай адам санына деген принцип бойынша қаражат ол жеткіліксіз болады, және ол біздерге қатысты әділетсіздік болады. Ауылдық елді мекендердің санына байланысты бөлу маңызды. 200 адамға жетпейтін елді мекендерде ауызсу, таза ауызсу тартылмайды. 250 адамға тұрғын саны жетпейтін елді мекендерге кең жолақты интернет жетпейді. 2000 адамнан аз тұратын ауылдарға аурухана жасалмайды. 40 баланың көлемінде болса 9 сынып болады, одан азаятын болса мектеп жабылады деген мәселе бар. Стандарттау мәселесіміз қайтадан қарастыруымыз керек. Облыста халық саны 100 адамнан төмен 50 елді мекен жойылу алдында тұр. Биыл 3 ауыл таратылды. Өңірдегі 400-ден астам ауылдық елді мекеннің тек тең жартысының болашағы бар деп танылған. Егер ауылды елді мекен 200 адамнан аз тұрғындар болса, ол жерде орталықтырған су жүйесі емес, ол жерде кешенді блок модульмен немесе жаңа тарату су тарату пункттері болады. Стандартқа сәйкес жаңа 50-ден жаңа 250-ден дейін халық саны бар ауылды мекендердің жаңағы кең жолақты интернет несін қамтамасыз ету. Соның ішінде біздің облыс бойынша 58 ауылды мекендер кіріп отыр. Мектеп жабылса, ауыл да жойылады. Урбанизация мен ұлттық қауіпсіздік мәселесін ушықтырмас үшін ауылдарды сақтап қалу маңызды болып тұр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.